Құрметті көрермен, референдум жайындағы тақырыбымызды жалғастырамыз. Қазір келіп отырған қонағымыз Шайкен Мырзабекұлы Құлжанов деген ақсақал. Бұл кісі өмір бойы ұстаз болған, ұлағат ұстаз, білім саласының үздігі, қазір Семей қаласының тұрғыны, зиялы қауым өкілі ретінде. Шайкен аға, сіз енді халық қалай барып жатыр, жаңа дауыс беріп келген сияқтысыз, осыдан бастап бұның әрі қарай осы өз ой пікірлеріңізді ортаға салсаңыз. Біз жаңа төртінші мектепте, мынаның жанында тұрған, барып дауыс бердік, әйеліміз екеуміз. Халық келіп жатыр, рахмет халқы келіп кетіп жатыр, бәрі дауыс беріп жатыр. Елден сұрасақ, бәрі біз президентіміздің қаулысы бойынша, оның айтқан сөзі бойынша қолдаймыз ол кісіні. Сондықтан бәріне дұрыс дауыс беруге тырысамыз деп сөйледі. Біз де дауыс беріп шықтық. Ал енді осыны көбі жете түсіне алмай жатырмыз. Мынау баптардың қайсысы немене екен дегенде әңгіме қалай халық арасында? Жоқ, халық түсінеді ғой. Мына жеке басқа табырудан арылсақ дейді. Арылсақ дейді. Бұны енді ана кісіге бәрімізде ойбай біздің ұстазымыз, біздің басшымыз, біздің президентіміз деп жүрдік қой. Көшбасшы деп, ел басы деп. Оның барлығы бір адамға сыйынған адам сыйындық. Асыра сілтеу болып кетті біраз. Соны кейбіреу қолдады, кейбіреу қолдаған жоқ. Қазір енді Қасым Жомарт Кемелұлы дұрыс соны іске қосамын ба деп отыр. Байыппен. Біз сол кісіні қолдаймыз. Қасым Жомарт Тоқаевтың. Халықтың көп наразылығына сот дұрыс емес, сот жүйесіне наразы ғой. Бұл мына көп өзгерістер сотқа байланысты болып тұр. Кеңес конституциялық сот деген құрылады деп жаңадан. Бұған қалай көзқарасыңыз? Ол дұрыс болар еді. Бұрынғы сот менің де басымнан өткен. Туысқанды соттап, кімнің ақшасы көп, солар жеңіп кетеді. Кім ақшасы жоқ, олар сол ұтылып қалады. Жылап еңіреп, ана кісінің кінәлі емес екенін көріп тұрып, ел көріп тұрып, соны дәлелді жеткізе алмадық. Міне, өте үлкен бұл жағдай, нашар жағдай болды. Сот әділет болмаған. Енді айтсақ, мына конституциядағы өзгерістердің бірі жаңа елбасы туралы айтып кеттіңіз. Сол елбасы туралы заң қабылданды кезінде сондай көп баптары мен өзіне де туыстарына да үлкен кеңшілік берілді ғой. Иә, қателіктер жіберді. Мысалы, оның бір қателігі Семей облысын жапты ғой. Семей облысын жауып, Өскеменге қосты. Өскеменнің ана жұмыс бабының кейде барып жүреміз. Кабинеттерін көріп, жерін көріп, көшесін көріп, бәрі шұңқыр-шұңқыр кабинеттерінде нашар мебельдер. Біздің Семейді жапты да тонады кәдімгідей. Соған жол берді ол біздің бірінші президентіміз. Мекемелерде неше түрлі компьютерлер, неше түрлі офисный мебельдер болды. Соның түгел Өскеменге алып кетті. Енді қазір мынау Абай облысы құрылғанда біз әкімшілік ғимараттарын қайтадан саламыз ба? Бұрынғыларды қайтару керек пе қалай? Қайтару керек. Ол бұрын советтің кезіндегі салынған сол мекемеге арналып салынған үлкен ғимараттар. Соны қайтару керек. Енді кейін ол кезде бір мүмкіншілік болды, елдер ақшасы барлар арзан-арзанға алып алды. Енді қайтадан соны соттың шешімімен қайтарып мекемеге, мемлекетке қайтару керек. Оның барлығы мемлекеттің халықтың ақшасына шығарған тұрғызған сәйттер. Сот күшейсе осындай мәселелер жеңіл шешер еді де. Соттың күшейгені керек бізге. Соттың дұрыс шешімі керек. Шешімі керек. Әйтпесе жаңағы қанша мекеме құрылады деп жатыр өзі? 96 мекеме дейді. Енді 100-ге таяу. Оның бәрін жаңадан ғимарат салу мүмкін емес қой, қаржы шақ келмейді. Сондықтан бұрынғы барды жаратып, мына сол жаңағы тиын-тебенге сатып алғандарды қайтару керек. Ойыңыз өте дұрыс. Ол бір мәселе ендігі, мынау сіз енді ұлағатты ұстаз, мына тәрбие мәселесі бар. Қазіргі референдумда тікелей көрсетілмесе де, енді осы мына рухани мәдени жаңғыру
деген осы референдумдың өне бойында өтеді жалпы. Мұны бала тәрбиесі дейміз бе, тіл дейміз бе, көзқарасыңыз қандай қазір? Көңіліңіз тола ма қазір? Бала тәрбиесі, мен бір мысал айтып кетейін. Алғаш Қазақстан, Қазақстан болып құрғанда балалар оқымай қалды көбі. Бұрын мектепте жүргенде бір бала жоғалса, не тәрбиеші, не болмаса завуч, не болмаса директордың өзі как сол жердің депутаты ретінде бар баланы алып келетін. Оқытатын, оқысын деп бір бала. А қазір сол Қазақстан қайтадан құрылғаннан кейін балалар оқып жүр ме, оқымай жүр ме, ешкімнің қажеті жоқ. Және мынау мектепте тегін тамақ беру, мынау кейбір кедей таптарға тегін форма үлестіру керек сияқты, мемлекет өзін алу керек сияқты бұны. Әрине, ол бәрі мемлекеттік. Әйтпегенде ол ашық отырған бала қалай оқиды сабақта? Әрине, дұрыс айтасыз. Мемлекет өзінікін өзі алу керек. Өз міндетін алу керек. Ауа болсын, аспан болсын, су болсын, жол болсын, темір жол болсын, қандай жол болмасын, бәрі ол мемлекеттік болу керек. Мемлекеттік деген сөз халықтық деген мағынада айтылады. Иә, халықтық. Мемлекет деген тек билік емес. Мемлекетте біздің халықтың жағдайын айтады. Иә, солай. Қазір бір адам қалатты, ол мынан өзгерте қояды. Ол өзінің қамшысын, өзінің байлығын өзгертеді. Сондықтан біреулер аспанда байып кетті енді, олигарх дейді ғой. Кейбіреулер тіпті төмендеп кетті. Мына орта класс, орта тап деген бізде жоқтың қасы болып кетті. Осы да мәселеде референдумда көтерілген мәселелер осыған септесе ме деген ой бар. Себебі мына демократиялық елдерде аса бай да жоқ, кедей де жоқ. Бұдан бәріне жағдай жасалған. Тұрмыс жағдайы жақсы, су бар үйде, бақшасы бар. Емделу, бір жерге барып демалу, оның бәрі шешілген мәселе. Соған мына референдум үміт оята ма сондай жақсарамыз дегенге? Қалай ойлайсыз? Енді референдумды жай шығармайды ғой. Сол елге жақсылық жасау үшін экономика жағынан, саяси жағынан, барлық жағынан жақсылық үшін шығарып отырған шығар біздің президентіміз. Сондықтан мен ойлаймын, бұл халыққа жақсылық әкеледі. Халықтың әр тұрмысы дұрысталады, жақсарады. Қазақстанымыз өзі қазір жаңа Қазақстан құрамыз деп жатыр ғой. Сол жаңа Қазақстан болса, халықтың тұрмыс күйі де дұрысталады. Дұрысталады. Ол үшін адалдық керек, еңбек керек. Ішіп жеу, алдау арбау деген құлық сұмдық азаю керек. Мында сол 33 өзгеріс деп отырмыз, соның бірі мен оқыған өзім айтайын дегенім. Сонда жазылған мына президенттің тікелей туыстары басшылық, лауазымдық үлкен квазимемлекеттік секторларға ие болмау керек деген. Оған қалай қарайсыз? Өте дұрыс. Мына кісі өзінің күйеу баласы бір жерде Белоруссияда ма не екен? Посол. Біріншінің ба, екіншісін айтасыз ба? Мына екінші президентіміздің. Сол кісі өзі босатыпты оны. Енді ол босатқанмен жұмыссыз қалмайды ғой, бір жерде жұмыс істейді, бірақ андай әлгі мына бірінші президенттің күйеу балалары, балалар барлығы әшейін президент болып шыға келді ғой. Әкелерінен кем болмайды бірдей. Ол дұрыс емес. Енді олар үлкен миллиардер болып кетті, әрине бұл белгілі нәрсе, бұл қалай. Бірақ екінші мынадай мәселе бар дағы. Сол президенттің туысымын екен деп ол өзінің қабілеті жетіп тұрған жұмысқа ол неге, мысалы, неге министр болуы мүмкін ғой? Ол қалай болады? Ол адал болса. Ол адал болса. Адамгершілігі болса. Ол сесін халыққа оның зияны жоқ. Сондай бір не болу керек. Білімі халыққа керек. Сі халыққа керек. Халық үшін еңбек жасаса. Мүлде сызып тастауға болмай шығар. Әрине. Кейбір жағдайда адал, ұлтшыл болса, ондай адам істеу керек. Тегінде жалпы мынау дұрыс бап. Себебі осыны біз 30 жылда әбден көзіміз көрді. Ылғи ана туыс, мына туыс алып кетті, ана туыс алып алды, басып алды деген әңгіме көп болды ғой. Депутаттар да мысалы, депутаттар кейбірі ұйықтап отырады, кейбірі айғайлап отырады, сөйлеп отырады. Мінекі Бекболат Тілеухан осы сөйлеп, ананың қазір бандит болып шыға келді. Қашып жүр. Вот енді депутаттарды да халық сайлау керек шығар. Халық сайлау керек, әрине. Одан кейін мына қала әкімдерінде соған жақындап келеді. Облыс әкімдерінде сайлау негізінде, тағайындау емес, сайлаумен. Иә. Соған жетсек, енді ауыл округтегі әкімдерді халық сайлайтын болды ол, белгілі. Иә. Енді жоғарылай беру керек.
Дұрыс болар еді. Сол дұрыс болар еді дейсің ғой. Енді жалпы қорытындап келгенде қалай болашақ үмітпен қарайсыз ба қалай жалпы? Семейдің жағдайы жақсарады деп ойлайсыз, облыс болғанда. Семейге Семей Абай ауданы Абай облысы болды дегенде қатты қуандық. Қатты қуандық, өзіміз қайта-қайта шығасып сөйлеп болдырмай жүрік. Қазір мінекей енді Абай облысы атамыздың атына сай халыққа дұрыс еңбек жасайтын бір адамдар келсе, басшы. Адамгершілік мол, білімді адам келсе, Семей облысы ілгерілеп кетер едік. Әрине. Өте дұрыс айтасақ, бәріміздің ойымыз сол, мына референдум өткеннен кейін көп ұзамай сондай әкім сайланады келеді деп жатыр ғой. Соны үмітпен қарайық. Семейдің жері де үлкен, халқы да дайын, рухани потенциал күшті. Сондықтан Семей халқы көгерсін, мына жазғы жаңбырдай бір жақсы күзге қарай жақсы әлеуетті тұрмысымыз түзелген жағдайға жетейік. Е, қазір міне осында келген жаңбыр құйып тұр. Ол жақсылық. Егін болады, шөп болады, жер көгереді. Жер көгерсе халық байиды. Сол жақсылықты біз рахым Алладан, пейіл адамнан дейді. Пейіл керек бізге. Пейіліміз болса бәрі бар Қазақстанда. Жақсыға рахмет, келіп сұхбат бергеніңізге. Рахмет. Аман есен болыңыздар. Рахмет.